Неке бүгін тағы да жылқының сіңірлі жіліктерінен холодец жасайын деп тұрмын. Мына міне бір тайдың жіліктерінен шыққан сіңірлі ет. Сорпасы дайын тұр сүзіліп. Көріп тұрғандарыңыздай ет тартқыштан өткізіп алдым. Арасына сарымсағы бірге тартылды. Қазір сорпаға салып, тұзын, бұрышын қосып 5 минут қайнатамын. Тұзы татымды, дәмді холодец болды. Әжептәуір қою. Енді ыдыстарға құямын. Бисмиллахир-рахманир-рахим деп. Бір тайдың сіңірлі жілігінен қаншама холодец шықты. Тамаша.